Ер мен әйел психологиясы. Ер мен әйел екі бөлек әлем. Әр адам өзінше бір әлем. Әр әлемінде сіз секілді өзіне тән ой-пікірі, жүріс-тұрысы, мінез-құлқы бар. Соның ішінде әсіресе ер мен әйел арасындағы айырмашылық жер мен көктей. Ер мен әйел арасындағы айырмашылықты көп адам мойындайды, бірақ парқына бара бермейді. Байқасаңыз, екеуінде өзіндік табиғаты бар. Әр қайсысы бойына біткен қасиетімен ерекшеленеді. Әр түрлі ойлайды, әр түрлі сезінеді. Қабылдауы мен бір оқиғаға көрсетер реакциясы да әр түрлі. Тіпті сүюі де бөлек. Әрбірі өз тілінде сөйлейтін жаратылыс. Олар бейне бір, тілі басқа, тәрбиесі бөлек екі түрлі ғаламшардан келген тәрізді. Ер мен әйел арасында белгілі айырмашылықтың болуы табиғи нәрсе. Екеуі де өздеріне тән қасиеттері арқылы бірін-бірін толықтырып отырады. Екі жақтың осы мәселені ұғынуы арада дұрыс қарым-қатынас орнатуға көмектеседі. Себебі адамға маған ұнаған нәрсе басқаға да ұнауы тиіс. Немесе мен қалаған нәрсені ол да қалауы тиіс деген эгоистік түсінік бар. Бұл нәрсе дұрыс емес, әрі адамға пайда әкелмейді. Ерлі-зайыптылар арасында көптеген проблема осындай теріс түсінік салдарынан туындап жатады. Бұған белгілі дәрежеде феминизмнің де зор ықпалы бар. Алла тағала ер мен әйелді бір-бірін толықтыратын жаратылыс етіп жаратты. Яғни ер кісіге қажет болған нәрсені әйел кісінің бойына, әйел кісіге қажет болған нәрсені ер адамның бойына топтастырған. Бар болғаны екі жақта қарсысындағы адамның қажет лайықты түрде ұсынып, өзіне қажет нәрсені даналықпен ала білген қажет. Сол кезде шаңырақтың босағасы берік болады. Феминизм өмірдің барлық саласына қатысты ер мен әйел арасында теңдік орнатуға бағытталған идеология. Шығу тарихы 18 ғасыр мен Америка мен Франциядан бастау алады. 19 ғасырда Солтүстік Америка және Франция феминизмді қолдайтын әйелдер ұйымы пайда бола бастады. 20 ғасырдың 70 жылдары феминизм қозғалысы кейін өріс алып, әлемнің түкпір-түкпірінде осы бағытты қолдаушылар саны көбейе түсті. Феминист әйелдер үшін отбасы құндылығы мен бала тәрбиесіне ешбір маңызы жоқ. Олар қоғамда еркін болып, еркін билік жүргізгенде, ерлерше өмір сүргенді қайталайды. Олардың айтуынша қоғамда әйел адамның құқығы қорғалмайды. Әйел адам еркектердің күні іспеттес үнемі қорлық көретінде әйел адам. Бұған әрине батыстың 19 ғасырдың орта шеніне дейін әйелді адам құрлы көрмеуі үлкен әсер етті. Мұсылмандық ұғымда болса отбасы киелі ұғым. Отбасылық бақытқа жету үшін ер мен әйелден осы жолда үлкен жауапкершілік пен пирадорлық талап етіледі. Шаңырақ көтерген ер мен әйел бұрынғы еркіндігінен бас тартып, белгілі бір мәселелерде тәуелділікке бас игенде ғана барып бақытты отбасы бола алады. Бір адамның мен ешкімге тәуелді болмаймын, қалағандай өмір сүремін, әрі үйленіп үй боламын деуі бос сөз. Себебі ондай отбасы ұзаққа бармайды. Мысалы, кеше ғана ешкімге бағынышты болмай өскен қыз бала тұрмыс құрған соң мен қалағандай өмір сүремін, ешкімге бағынышты болмаймын деп күйеуін тыңдаудан бас тартса, мұндай отбасының қандай болашағы бар? Сол секілді ер кісі үйленген соң мен әйелімді тыңдауға тиісті емеспін, үйленсем де өз қалауымша өмір сүремін деп әйелінің сөзіне құлақ аспай, отбасылық міндеттерін орындаудан ат-тонын ала қашса, мұның ақыры неге апаратыны белгілі. Феминизм әйелді еркек секілді болуға итермелеу мен әйелдің әйелдік болмысынан нұсқан келтірді. Шындап келгенде әйелге тән табиғатын сақтаумен әйел. Жаратылыс тұрғысынан ер мен әйел бір-бірінен артық емес, өзгеше. Яғни белгілі бір айырмашылықтар бар. Мысалы, әйел кісі нәзіктігімен, сезімталдылығымен, бала көтере алуымен және оған деген мейіріммен ерекшеленсе, ер адам күш-қуатымен, ақылға көбірек жүгінумен ерекшеленеді. Осы екі жаратылыстың бойындағы ерекшеліктер бір арнаға тоғысқан жағдайда бірін-бірін толықтыра түседі. Адамның осы жаратылыс ерекшелігі
көзге ілінбей оған менсінбеушілікпен қаралатын болса, отбасына зияны тиеді. Мысалы, әйелдің үйдегі атқаратын рөліне немқұрайлы қаралып, түкке тұрғысыз етіп көрсетілген болса, әйел кісі бұл қызметтен алыстап кетеді. Әйел адамның үйдегі атқаратын рөлін, оның ішінде күйеуіне бағынуы мен бала тәрбиесіндегі алар орны түкке тұрғысыз деп санаған феминистер әйелді күн ретінде еңбегі өнімсіз әрі еш бағаланбайтын жаратылыс етіп көрсеткісі келеді. Бұған нәзік жандылардың ішінде алданып қалғандар да бар. Асылында әйел адамның отбасылық өмірде атқаратын рөлі үлкен маңызға ие. Ол әрине ұрпақ тәрбиесі, келешек қоғам тәрбиесі. Бірақ мұның жемісі араға жылдар барып салиқалы ұрпақ тәрбиелеумен көрінеді. Бірден жеміс бермеуі себепті. Түкке тұрғысыз ешбір қарымы жоқ секілді көрінуі мүмкін. Бірақ олай емес. Әйел кісі осы ісімен-ақ екі дүниенің бақытына жетуі мүмкін. Ер адамның еңбегінің нәтижесі тез көрінгені себепті нәпақа табу, айлық алу тағы басқа маңызды саналуы мүмкін. Әрине маңызды, оған ешкімнің таласы жоқ. Алайда әйелдің еңбегі кеш нәтиже бергендіктен бағаланбай қалып жатады. Феминизм өз идеологиясын осы тұста ұтымды пайдалана білді. Әйел мен еркекті тең қыламыз деп әлемге жар салды. Соның нәтижесінде қоғамда менен еркектен қай жерім кем, онсыз-ақ өмір сүре аламын, өзімді өзім асырауға шамам жетеді, қазір ғылым дамыған, балалы болуым үшін еркектің қажеті шамалы деп желіккен әйелдер пайда болды. Мұндай әйел күйеуіне бағынады деп айта алмаймын. Жалпы Алла алдында адамның артықшылығы немен өлшенеді? Әйел артық па, еркек артық па? Бай қадірлеме, кедей қадірлеме. Ақ түсті адам артық па, жоқ әлде қара түсті адам ба? Асылында жаратушы алдына адам баласы байлық мансабымен, түр-түсімен немесе еркек-әйел болуымен емес, жүрегіндегі иманның деңгейімен өлшенбек. Діни терминмен айтатын болсақ, адам Алла алдында тақуалығымен ерекшеленеді. Феминизм тобын жақтаушылар қанша даурыққанымен әйел мен еркекті теңестіре алмайды. Әрбірінің өзіне тиесілі табиғаты бар. Сол табиғатын сақтаумен олар әдемі, сұлу. Өзгерткен жағдайда құбыжыққа айналады. Бір өкініштісі, феминистік идеология ер мен әйелді теңестіре алмаса да, арадағы отбасылық құндылықтарға сызат түсірді. Алланың жаратылысқа қойған заңдылығына қарсы келген адам түбінде өкінбей қалмасы анық. Феминизм идеологиясын жақтаушылар да өмірінің соңында немесе қартайған шақтарында өз ұстанымдарына мүлдем қарама-қайшы сөздер айтқан. Мысалы, 1960 жылдары Америкада феминизм идеологиясын үгіттеушілердің бірі Бетти Фрiedan 70-тен асқан шағында бір еркекпен сенім мен адалдық аясында өмір сүру мені қандай бақытты етер еді, дейді. Әйел мен еркек плюс және минус зарядтары секілді бірін-бірі толықтыру арқылы үйлесім табады. Ал екеуі де минус яки плюске айналған жағдайда араларындағы үйлесімділік жоғалып бірін-бірі кері тебеді. Мұның соңы ажырасуға апарады. Бір мемлекетте екі президент, бір көлікте екі рөл, екі жүргізуші болмайтын секілді, кішігірім мемлекет отбасында бір ғана басшы болуы тиіс. Әйтпесе үйдің берекесі қашады. Әлемге темір әйел деген атпен танылған Маргарет Тэтчер алып бір мемлекетті басқарып отырғанына қарамастан, өзінің бір сөзінде үйімде мен кәдімгі қарапайым әйелмін және үйде әйел екенімді ешқашан ұмытқан емеспін, дейді. Өзара түсінісу. Адам өмірін бақытты ететін фактордың бірі бақытты шаңырақ құру, ал оған жетудің алғашқы қадамы жоғарыда айтылғандай ер мен әйел табиғатының айырмашылығын ұғыну. Ажырасқан адамдардан ажырасу себебін сұрасаңыз, бір-бірімізді түсіне алмадық, дейді. Ал араларына қыл өтпейтіндей тату жандарды сұрасаңыз, бір-бірімізді жақсы түсінеміз деп жауап береді. Олай болса, түсінісудің сыры неде? Түсінісу немесе өзара тіл табысу, қасымыздағы адамға қалаған нәрсесін беру арқылы одан өз қалаған нәрсемізді алу. Негізгі қағида осы. Яғни сіз күйеуіңізден қалаған нәрсеңізді алғыңыз келсе, еркелеткенін қаласаңыз, жылулық тағы басқа, оған да қалаған нәрсесін беруіңіз керек.
адам қасындағы кісіден қалаған алу үшін мына үш әдісті қолданады: қорқытып немесе күшпен тартып алады. Екінші, жалынып жарбаланып алады. Үшінші, өзара тіл табысу арқылы келісіп алады. Әрине, ең дұрысы үшінші жолы. Сіз күйеуіңізбен болған қарым-қатынаста түсінісу әдісін қолданыңыз. Өзара тіл табысуға апаратын төте жол: күйеуіңіздің ер адам екенін, яғни табиғаты сізден мүлде бөлек екенін ұмытпау. Американдық философ әрі психолог Джош Грей өзінің «Мужчина с Марса, женщина с Венеры» атты кітабында мынандай мысал келтіреді. Джим және Сьюзен есімді ерлі-зайыптылардың үйленгеніне 9 жыл болған екен. Басқалар секілді олар да өмірлерін бір-біріне деген махаббатпен, ыстық ықыласпен бастайды. Бірақ уақыт өткен сайын аралары суый береді. Бір-бірінен бұрынғы махаббат пен жылулықты таппаған соң, ақыр аяғы екеуі де ажырасуға бел буады. Ажыраспас бұрын олар менің әйел, мен ердің қарым-қатынасына арналған семинарыма келіп қатысуды ұйғарады. Сол кезде олардан сұрағанымда, Сьюзен маған: біз қолымыздан келгеннің бәрін жасадық, бірақ еш нәрсе өзгерген жоқ деп жауап береді. Бір қызығы, олар семинарда өздерінің табиғаттары екі бөлек адам екенін естіген кезде қатты таң қалады. Осы нәрсе ол екеуіне жаңа бір серпіліс сыйлады. 2 күн ішінде Джим мен Сьюзен ер мен әйел жайында, олардың өзара қарым-қатынасына байланысты жаңа бір көзқарас қалыптастырады. Араларындағы махаббат қайта жаңғырады. Бір-біріне деген көзқарастары дұрысталған соң, қарым-қатынастары да жақсара түседі. Енді олар ажырасуды ұмытып, өмір бойы қол ұстасып өтуді белді бекем буды. Кейін Джим маған әйелім екеуміздің бар болғаны табиғатымыз бөлек екенін ұғыну маған әйелімді қайтаруға себеп болды. Бұл мен үшін үлкен сый. Біз қайтадан бір-бірімізді бұрынғыдай жақсы көреміз деген еді. Расында да отбасылық өмірде өмірлік серігіңіздің сізге түсіністікпен қарай білуі неткен керемет нәрсе. Түсіністік пен кешірім бірге жүрсе, кешірім жүрген жерде махаббат болады. Өзіңіз де байқаған боларсыз, отбасындағы проблемалар көбінесе ерлі-зайыптылар арасында түсінбестік болғанда туындайды. Олар бірін-бірін жақсы көріп тұрса да түсіне алмай дал болады. Неге? Өйткені арадағы табиғи айырмашылықты ұғына алмаған. Сол себепті проблеманы шешудің тәсілдерін де біле бермейді. Сөйтеді де қарасындағы адамның әлеміне сай тілінде сөйлеудің орнына өз тілінде сөйлей бастайды. Мәселе болса ушыға береді. Бұл жалпы өмірде адамдар арасында да солай. Күйеуіңіздің өзіне тән табиғатты сөйлейтін тілі бар екенін ұмытпаңыз. Осыны ескерер болсаңыз, арадағы қарым-қатынас пен ортақ тіл табысу жақсара түседі, әрі оңай болады. Ер мен әйел нені қалайды? Әйел адам еріне қатысты көбінесе мені тыңдамайды, айтқанымды түсінбейді, тиісінше көңіл бөлмейді деп шағымданады. Себебі әйел табиғатты өзіне көңіл аударғанды, бөліскенді және өзін жақын сезінгенді қалайды. Ер кісі болса басқаның қасында, әсіресе әйелдің алдына өзінің қолынан істің бәрі келетінін сенімді және күшті сезінгісі келеді. Қолға алған әрбір істі әйел өзін қолдап отырса екен дейді. Әйелінен мақтау сөз есту ер адамға қанат бітіріп, қолға алған ісін жаңа бір қарқынмен жалғастыруға мүмкіндік туғызады. Отбасында өзін сенімді, құрметке лайық екен сезінген ер адам үйіне тез қайтуға асығып тұрады. Әйеліне деген құрметі де жоғары болады. Ер кісінің үйленген соң іште қалайтыны әйелінің алдында хас батырдың өзіне айналу, әйелінің көзіне тұлға ретінде көріне алу. Егер ер адамның осы қалауы орындалса, әйелімен арадағы қарым-қатынас нығая түседі. Орындалмаған жағдайда әйелі мен өзінің арасында психологиялық тор құрады. Яғни ер адам өзіне деген құрметтің жоқ екен сезінер болса, кейбірі тұйықталып қалады. Енді бірі керісінше күтпеген мінез көрсетіп, сөзде шектеп шығады. Ауыр сөздер де айтып қоюы мүмкін. Себебі кейбір адамда іштей кектену психологиясы қалыптасқан. Үйде басқа, түзде мүлдем басқа адам болып өзгеретін. Еркектердің осындай проблемасы бар. Яғни құрметке бөлене алмау проблемасы. Еріңізге деген құрметіңіз оған Алла қаласа кез келген қиындыққа екеуі де керіп тұра аламын деген сөзімнің оянуына түрткі болсын.
соны қадағалаңыз. Әйел неге еріне байланысты шағымдана береді? Еріне қатысты шағым айту әйелдің жақсы көретін ісінің бірі. Туысқандарының немесе 2-3 әйелдің басы қосыла қалса, ең тәтті тақырыптың біріне айналады. Негізінде шағымданудың ар жағында күйеуі маған артығырақ көңіл бөлсе екен деген қажеттілік, арман-тілек жатыр. Екінші, шағымданудың ар жағында әйел кісінің ерін өз қалағандай өзгерткісі келетіні тағы бар. Асылында әйел адам ерінің кемшіліктерін жасыру, толықтыру арқылы құрметке бөленеді. Әйел кісі еріне бойындағы кемшілігін саналы түрде өзінің дұрыстауға жағдай тудыруы қажет. Босқа шағымданып, кемшілікті бетке баса беру түбі жақсылыққа апармайды. Себебі әр адам өзінің басқаның түсінгенін қалайды. Ең дұрысы ерінің табиғат түсіну арқылы оның разылығын алуға күш жұмсау. Күйеуіңіздің кемшілігін сыртқа шығарудан барынша сақ болыңыз. Мұны шариғатымыз да құптамайды. Көп шағымдана бермеңіз. Қолыңыздан келетін мәселені өзіңіз-ақ шеше салыңыз. Әр істі күйеуіңіздің мойнына жүктеуді әдетке айналдырып алмаңыз. Күйеуіңізді бар кемшілігімен қабылдай біліңіз. Кешіріммен қараңыз және сол кемшіліктерден құтылуға көмектесіңіз. Күйеуіңіздің назарын үнемі өзіңізге қарата бермей, бір мезгіл өз-өзімен болуына да мүмкіндік беріңіз. Ер адамды қалай сөзге келтірсе болады? Ер кісінің жалпы психологиялық қажетінің бірі өзін еркін сезіну және басқаға қамқоршы болу. Әйел болса өзіне қамқоршы болатын және көңіл бөлетін адамды іздейді. Сол себепті ер адам үйленген уақытта тізгін менде болуы тиіс деген түсінікте болады. Әйел кісі ерінің осы бір тұсына абай болғаны қажет. Сөйлеу мәселесінде ер кісінің психологиялық қажеті де ескерілгені жөн. Ер адамның сөйлеуі үшін белгілі бір себептің болуы қажет. Ер кісі сөйлеген кезде сынға ұшырамай қабылданатынын байқаса, бірте-бірте ашыла түседі. Ерін бүтіндей қабыл етіп және онысын сездіре білген әйел күйеуінің негатив сезімдерін тудырмауы себепті күйеуінің үнемі іздеп тұратындай адамына айналады. Психологтардың айтуы бойынша, күйеуінің әйеліне дауыс көтеруі, өзінің сынға ұшырауы мен қандай да бір кемшілігін естімеудің алдын алуы. Күйеуіңіздің кемшілігін бетіне басып, қатты сынға алмаңыз. Күйеуіңізге өз кемшілігін өзінің дұрыстауына мүмкіндік жасаңыз. Күйеуіңіздің табиғаты ерге тән екенді естен шығармаңыз. Ер адам неге жыламайды? Бір проблеманы қабылдауда ер мен әйел бір-бірінен ерекшеленіп тұрады. Ер адам ақылға көніп жүрсе, әйел кісі сезімін қабылдауға бейім. Сезімге көбірек берілетін болғаны себепті әйелдің көз жасына ерік беруі ер адамға қарағанда оңай. Жаратылысы әйел болған соң жылағанда өзін ыңғайсыз сезінбейді. Ал ер адам сезімнен гөрі ақылға көбірек жүгінгендіктен әрі жаратылысы ер болған соң бойында жігіттік намысы бар. Сол себептен жылаудан әлсіздік көреді, әрі жылауға ыңғайсызданып тұрады. Жыласаң еркек емессің деген психология қалыптасқан. Қысқасы, ер кісі адамдарын немесе әйелдің алдына жылауды әлсіздік санайды. Әйел кісінің іштегі шерін тарқатып жылауы, жылау арқылы өзінің әлсіздігін білдіруі, оның әйелге тән сипатының күшеюін қамтамасыз етеді. Ер адамға көз жасына тез ерік беретін әйелдер көбірек ұнайды. Себебі әйел жылаған кезде ер адам өзін қамқоршы сезінеді. Әйелдің өзінің қамқорлығына мұқтаж екенін сезіну ер адамның мендік сезімін қозғайды. Бірақ бұл орынсыз жылай беру керек деген сөз емес. Феминизм ықпалындағы әйел жылаған кезде өзін қатты жазғырады. Мен қалай ғана көз жасыма ерік беріп, еркек алдында өзімді әлсіз қылып көрсетемін, дейді. Солай десе де жылаудан бас тарта алмайды. Себебі ол әйел. Табиғатына, жалпы адам табиғатына тән нәрсе. Осындай ойдан сақ болыңыз. Сіз әйелге тән табиғатыңызды сақтай білумен сұлусыз. Ер адамға адамдардың алдында емес, Алланың алдында жылауға бейімделу қажет және оған өзін үйретуі керек. Сіз әйелсіз. Сол себепті өзіңізге тән Алла берген табиғатыңызды жоғалтпаңыз. Қыз қылығымен дейді дана халқымыз. Сіз қылығыңызбен, нәзіктігіңізбен әйелге тән табиғатыңызды сақтай білумен сұлусыз. Отбасыда бір проблема туындаған кезде күйеуіңіздің бетінен алып дауыс көтермеңіз. Себебі ер адам ашуға мініп
күшке салып жіберуі мүмкін. Осыдан абай болыңыз, керісінше еркелей түсіңіз. Халқымыз әйел ашуланса жеңілденеді, еркелесе жеңеді дейді. Еркелесеңіз күйеуіңіздің ашуы тез басылады. Арасында жылап алыңыз, бірақ еріңізді кінәлап жыламаңыз. Кешіріңіз, сізді ашуландырып немесе ренжітіп алдым-ау деп жылаңыз. Сол кезде еріңізде аяушылық сезімін оятасыз. Сізден өзі келіп кешірім сұрайды, тіпті қателігін де мойындауы мүмкін. Еріңіздің осындай әлсіз тұстарын ұтымды пайдалана біліңіз. Ұмытпаңыз, еркелеу мен жылауда шектен шығып кетер жүрмеңіз. Әрқайсысын өз орнымен қолдануды үйреніңіз. Күйеуіңіздің ашуын келтіретін не? Адамның кейде ашуға берілетін кездері болады. Ол табиғи нәрсе. Бұл жерде маңыздысы ашуды асқындырып алмау және ашуды тарқату үшін түрлі тәсілдерді қолдана білу. Мысалы, адамға атылған тұрған қапаған ит қожайынның тоқта деген бұйрығын естіген кезде бар ашуын ішке бүгіп райынан қайтады. Сол секілді іштегі ашу да адамның өзінен, яғни қожайыннан қорқу керек. Адам ашудың алдын алуды немесе іште бүгіп тұншықтырып тастауды үйренгені жөн. Бұл әрине бірден бола қоятын іс емес, бірақ адамнан оның шамасы жетеді. Ашуды шектен шығармауда жауапкершілік адамның өзіне жүктеледі. Өрт сөндіруші жанып жатқан отты өшіруге қалай асықса, ашуды басуға біз де солай асыққанымыз жөн. Бұл бір. Екіншіден, жанымыздағы адамның ашуы не тудырады, оны да білгеніміз жөн. Әсіресе әйел кісі өзіне мына сұрақты қойғаны абзал: қай уақытта және не істегенде күйеуінің ашуы келеді? Осы сұрақты әркім өзіне қоятын болса, көптеген проблеманың алдын алар еді. Жауабын дұрыс таба білген әйел күйеуінің орынсыз ашуланбаудың жолын үйренеді. Мысалы, қаламды мінекей алыңыз деп беру мен мә деп лақтыра салудың арасында үлкен айырмашылық бар. Ендеше ерлі-зайыптылар бір-бірінен артық және кемшілік тұстарын жақсы білуі тиіс. Бірақ сен мынандайсың деп айтудың да қажеті жоқ. Іштей біліңіз және соған қарай әрекет етіңіз. Күйеуіңіздің кемшілік тұстарын толықтыруға жәрдемдесіңіз. Үнемі демеп отырыңыз. Кемшіліксіз адам болмайтынын естен шығармаңыз. Үйдегі мәселе сыртқа шықпасын, үйде шешімін тапсын, соны қадағалаңыз. Ер мен әйел бір-біріне киім іспеттес, кемшілігін жасырып, жақсылығын асырып отырады. Ерлі-зайыптылар бір-бірінен артық және кем тұстарын, нені ұнатып, нені ұнатпайтынын білуге тырысқаны жөн. Қасындағы адамның ашуы не тудыратынын және нені ұнатпайтынын білген адам қарым-қатынаста қателікке аз ұрынады. Алдындағы адамның ашуы не тудыратынын білген адам өзінің қай жерде қателік жібергенін аңғара алады. Ал адамның өз қателігін көре алуы басқаға кешіріммен қарауға көмектеседі. 30 жыл отау құрса да бір-бірінің артықшылығы мен кемшілігін әлі де білмейтін адамдар бар. Сіз олардың қатарына қосылмаңыз. Ең болмағанда күйеуіңізді нені және кімді жақтырмайтынын, қандай сыйлық ұнататынын, қандай тағамды жақсы көретінін, қандай іс оған ауыр келетінін білгеніңіз жөн. Мына нәрсені естен шығармаңыз. Күйеуіңіздің кемшілік тұстарын білу екеуі ара жақсы қарым-қатынас түзеп, отбасыда орын алатын проблеманың алдын алу үшін қажет. Әйтпесе оның кемшілігін бетіне басып, намысына тиіп, ар-ұжданын таптау үшін емес. Мына 4 нәрсені де естен шығармаңыз. Бірінші, күйеуіңіздің кемшілігін өзі сұраса ғана насихат қылып айтсаңыз болады. Сұрамаса білмеген адам секілді болыңыз. Екіншіден, күйеуіңіздің кемшілігін білу сіздің оған деген жақсы көзқарасыңызды өзгертпесін. Үшінші, күйеуіңізге жақсы жаққа қарай түзелуге жәрдем беріңіз. Үнемі демеп отырыңыз. Төртінші, кемшілігін біліңіз, бірақ көрмеуге тырысыңыз. Әрдайым жақсы жағын көруге күш жұмсаңыз. Адамның артықшылығын көре білу үлкен ерлік. Ер адамның әйеліне күш қолданып қатал болуының себебі не? Әйелге күш көрсету еркектің өзіне деген сенімнің аздығын байқатады. Мұндай тип адамдарына тізгіннен немесе беделден айырылып қаламын ба деген қорқыныш бар. Сол себепті күш қолдануға көбірек жүгінеді. Ерінің әйеліне күш көрсетуі кейде басқалардың айтақтауы себепті де жүзеге асады.
Мысалы, бір адамнан екінші бір адамға әйеліңнен қорқасың ба не, тізгінді беріп қойғансың ба деген сынды келемес сөздері нәтиже ер адамның әйеліне күш көрсетуіне апаруы мүмкін. Негізінде отбасында жалпы өмірде беделге ие болу күшпен өлшенбейді. Күш қолдану арқылы адамды белгілі бір уақытқа бағындыруға болады. Бірақ күш сарқылған кезде әлгі адам сізден теріс айналып кете барады. Күш қолдану арқылы кісі шынайы құрметке бөленбейді. Сізді біреу қорыққаннан сыйлауы мүмкін, бірақ ол адамның жүрегін жаулап ала алмайсыз. Нағыз беделді, абыройға ие адам өзі көрінбесе де көлеңкесімен-ақ басқаға әсер ете алатын адам. Отбасылық өмірде әйел адамдардың көбі осы проблемамен бетпе-бет келіп жатады. Отбасы беделге, атақ, абыройға жету үшін құрылған майдан алаңы емес қой. Отбасы өзара түсіністік пен ерлі-зайыптылардың бір-біріне махаббат танытуы, өзара қамқорлық ету арқылы өз болашағын баянды етумен қатар қоғам келешегін құру. Осындай проблеманың қалай алдын алуға болады? Алдымыздағы адамның ашуланып түп негізін аңғара білсек, отбасылық жанжалдың алдын алуға болады. Ол үшін бірінші адамды түсінуге тырысу қажет. Екінші, жасаған қателігі себепті адамның басқаны емес өзін кінәлі сезуіне жағдай жасау керек. Яғни сіз күйеуіңіздің қателігін саналы түрде қабыл етіп, түзетуге мұрсат бересіз. Бұл жердегі маңыздысы бірінің бетіне басып кінәлап жібермеңіз. Себебі ер адамның қатты қаламайтын нәрсесі әйелінің алдында кемшілігінің бетіне басылғаны. Үшінші, еріңіздің ісі шариғатқа қайшы болмаса, әрдайым қолдап отыруға тырысыңыз. Себебі сенікі дұрыс, ісіңіз бен сөзіңіз орынды деп айту кей кездері сені сүйемін деген сөзден артығырақ. Күш қолдану түрлі физикалық, психологиялық, моральдық тұрғыдан болады. Ер кісі өзіне деген сенім мен құрметті жоғалтып алмау мақсатында және сынға ұшырап қалғаны алғашқы соққының алдын алу үшін физикалық күшке жиі жүгінеді. Тізгінді қолдан шығарып аламын ба деген қорқыныш ер адамды қатты мазалайтын нәрсенің бірі. Егер өскен ортасы күш қолдануды ерсі санамайтын орта болса, тіптен қиын. Мұндайлар, яғни түзде періште, үйде хайуан секілді еркектер аз емес қоғамда. Зерттеулер нәтижесі ерлі-зайыптылардың бір-біріне көңіл бөліп, бірге уақыт өткізуді, ортақ шешім қабылдап, бір-біріне мақтау сөз айтуы, діни мәселелерді бөлісіп отыруы бұл проблеманың алдын алатынын көрсетуде. Орынсыз ақыл айту. Кейде әйел кісі еріне деген ыстық ықыласы себепті жәрдем беру мақсатында оған бойындағы кемшіліктерді тізбектеп береді. Бұл әйелдің табиғатына тән нәрсе. Әйел өзінің бұл ісін күйеуімді қорғап жатырмын деп түсінеді. Бұл жақсы ниеттен туған қателік. Себебі ер кісіге бұл өте ауыр тиеді. Әйелім маған не істеу керектігін де үйрете бастады ма деген ойға баруы мүмкін. Егер арада бойымыздан қандай да бір кемшілік көрген жағдайда бір-бірімізге ескертіп тұрайық деген келісім жасалған болса, ешқандай ағаттығы жоқ және проблема тудыра қоймайды. Ері қаламай немесе айтпай әйелі осындай қадамға баратын болса, арада іште ренжіш туындауы мүмкін. Мұндай жағдай ер кісіде әйелінің алдында өзіне деген сенімсіздігін оятады. Күйеуінде не істейтінін білмейтін, жолы болмағыр, ынжық тағы басқа болады. Әйел ер адамды түсінбейді деген сөз. Әйел кісі ерінің бойына өзіне деген сенімді, өзінің қорғанышы, сүйінші екенін ұялатып, тізгін өз қолында деген сезімін оята білсе, оған оп-оңай көп нәрсені орындата алады. Бұл жерде ескеретін бір мәселе, әйел адамның еріне мүлдем ақыл-кеңес айтуына болмайды деген ұғым қалыптаспау қажет. Себебі әр адамның өзіндік ой-пікірі және еркіндігі бар. Мұндағы айтылып отырған мәселе әйелдің жөн-жосықсыз ерін сынап ақыл айта бермеуі. Ең дұрысы күйеуіңіз сізден ақыл-кеңес сұраған кезде аянып қалмау. Әрине, арадағы әдепті сақтай отырып, ер кісінің де әйелінің деген құрметін білдіру мақсатында жиі ақылдасып отырғаны жөн. Сонда барып арада әдемі байланыс орнайды. Алла елшісі Худайбияда мүшриктермен бейбіт келісімге қол қойып, маңызды іс бітіргеннен кейін сахабаларына енді не тұрыс, құрбандық шалып, шаштарыңды алыңдар деді. Асхабтан ешкім қозғалмады.
Пайғамбарымыз екінші рет қайталады. Сахабаларында үн жоқ. Алла елшісі үшінші рет бұйырды. Тағы тым-тырыс. Бірнеше рет берілген бұйрық нәтижесіз қалды. Мән-жайдың байыбына бара алмаған пайғамбарымыз ақ некелесі Үммі Сәләмаға барады. Уа Үммі Сәләма, не болған мына халқыма? Құрбандықтарыңды шалып, шаштарыңды алыңдар деп қайта-қайта айттым, ешбірі отырған орнынан қозғалар емес, деді. Ақыл-парасаттың үстемдігімен ерекшеленетін Үммі Сәләма бұл жолы да қарап қалмады. Уа Алланың елшісі, егер осы айтқандарыңыздың жүзеге асуын қаласаңыз, далаға шығыңыз да ләм-имін деместен өз құрбандарыңызды бауыздаңыз, шашыңызды алдырыңыз, істеп болған жұртыңызбен тіс жарып әңгімелеспеңіз, сізді көріп олар да қимылдай бастайды деп ақыл-кеңес айтты. Пайғамбарымыз сыртқа шығып, ешкімге ештеңе айтпастан құрбандық түйесін ұстап бауыздады. Одан соң шаштараз хузалық Хыраш пен Ибн Умайяны шақырып, шашын алдырып, сақал-мұртын бастырды. Мұны көрген сахабалар да түйелерін сойып, шаштарын алдыра бастады. Құрбан шалуға асыққандары сондай бірін-бірі басып кете жаздады деп кейіннен еске алады. Үммі Сәләма осы оқиға барысынан Үммі Сәләма анамыздың даналығына куә боламыз. Деректерде Үммі Сәләманың Худайбиядағы ақылды тоқтатамын ислам тарихында бірде-бір әйел көрсете алмаған делінеді. Қабырғасымен кеңесу де, ақылдасу да қайырлы іс санап алғаш рет пайғамбар шаңырағында басталды. Біз болсақ әлі күнге шарық ұрып мұны жете түсіне алмай келеміз. Тіпті оның қай жақта екендігіне таба алмай жүрміз. Әйел затын құқығын қорғаушылармыз деп ойлаған жандардың ой-санасы әйел затын әлі күнге дейін төмен санаудан арыла алған жоқ. Алайда біз әйел затын бір бүтіннің жаратысы деп бағалаймыз. Екі жарты бір бүтін болуы үшін екі жарты бірін-бірін тірек, сүйеніш бола білуі керек. Екі жарты қосылғанда ғана адамзаттың бір бүтінге айналатынына сенеміз. Ол жоқ жерде адамзат та жоқ, пайғамбарлар да, әулиелер де жоқ, исламиятта ұлт та жоқ. Пайғамбарымыз әйелдерге жақсы қарап үмбетіне былай деген: мұсылмандардың имандылық тұрғысынан ең жақсысы мінез-құлқының ең көркем болғаны, сендердің ең көркем мінездерің әйелі ең жақсы қарағандарын, сөзді дұрыс тыңдай білу. Расында сөздің өзіне тән сиқыры бар. Сөз дұрыс қолданылған жағдайда сөйлеуші, тыңдаушы тарапынан құрметке бөленеді. Жып-жылы сөйлесең, жылан да інінен шығады демекші, ерлі-зайыптылар арасында сөз сөйлеу, оны қолдау мәдениеті үлкен рөл ойнайды. Ер мен әйелдің бір-біріне жылы сөз айтуы көптеген проблеманың алдын алады. Соның ішінде әйелдің еріне сіз деп сөйлеуі ер үшін үлкен мәртебе. Арада бір кикілжің болған күннің өзінде әйел кісінің еріне айтқан «кешіріңіз, сізді ренжітіп алдым-ау» деген бір ғана сөзі арадағы салқындылықты сейілтіп жібереді. Сөзді дұрыс қолдануда, мәселен, балаңыз сізден «анашым, теледидар қарасам рұқсат па?» деп сұраған кезде «жоқ, одан да барып сабағыңды оқы» деген жауабыңыз баланың көңіліне қаяу түсіруі мүмкін. Оның үстіне мұндай қатал жауаптан кейін баланың сабақ оқуға деген ықыласында кеми түсірері анық. Сіз балаңыздың бұл сұрағына «әрине балам, тек әуелі сабағыңды оқып алған абзал болады, жарай ма?» деп байсалды жауап беруіңіз бар мәселені оңай шешеді. Сол секілді ер мен әйел де осындай мәселеде сөзді дұрыс таңдай білген жөн. Әйел кісінің еріне «мына қоңыр көйлек сізге мүлде жараспайды» дегеннен гөрі «маған сізді көк көйлекте көрген ұнайды, сізге қоңыр көйлекке қарағанда осы көк көйлегіңіз қаттығырақ жарасады» деуі әлдеқайда абзалырақ. Сөзді дұрыс әрі орнымен қолдана біліңіз. Және мынаны ұмытпаңыз: сөз дұрыс болғанымен кез келген жерде айтыла бермейді. Әр сөздің өзінің қолданылатын орны бар. Ойына келген немесе қалған сөзді сөйлей беретін адам қаламаған сөзді естуге дайын болсын. Жұмсақ, көркем мінезді болуға тырысыңыз. Себебі дұрыс қолдана білу бір өнер. Көркем мінезбен қарым-қатынас жасау одан да ерекшелік. Сөз сүйектен өтеді дейді дана халқымыз. Кейде сөздің салған жарасы оңайлықпен емделе қоймайды. Тыңдай білу.
әйел естіген мағлұматты немесе іштегі шерін сыртқа атқаруға бейім. Сол себепті тыңдалғанды қалайды. Ал ер кісіге жоғарыда айтқанымыздай құрметке лайық болу мен басқалар тарапынан өзіне деген сенім қажет. Осы айтылған қажеттіліктер орнымен жүзеге асқан жағдайда отбасыңызда өзара сенім мен жақсы қарым-қатынас құрылады. Әйел кісі сезімге көп берілгендіктен қандай да бір мәселені сезім тұрғысынан қолға алады, яғни әуелі эмоционалды түрде қабылдап ақылға салуы. Эмоция басылған соң барып іске асады. Ер адам бірден ақылға салып мәселенің шешімін қарастыра бастайды. Мысалға, ер мен әйел көлікке отырғанда ер кісі бара жатқан жағына тезірек жетуді көздейді, ал әйел адамға ерінің қасында бірге отыру, оның жылы сөздерін тыңдау маңыздырақ. Яғни әйел ерінің қасында отырған кездегі атмосфераның әсеріне болады. Осы себепті кейбір ер кісілер әйелінің осы ерекшелігін білмегендіктен оны түсіне алмай қалса, әйел де ердің кейбір мінезін қаталдыққа балап ренжіп қалады. Проблеманың неден туындап жатқанын түсіне алмай жатады. Мұндағы сыр бар болғаны табиғи айырмашылықта ғана. Соның үндесінен шығу керек. Ер кісі әйелінің сезіміне құрметпен қарайтын білдірумен қатар ынта қойып тыңдай білгені жөн. Психологтардың айтуынша, ер адамның жіберетін ең үлкен қателігі әйелі бір мәселенің шетін шығара бастағаннан-ақ аяғына дейін тыңдамай, бүйте салмадым ба, былай істеудің керек еді деген сияқты бірден сол проблеманы шешуге ұмтылған адамның рөліне енуі. Әйтпесе әйелге сол жерде қажет болған негізгі нәрсе мәселемен бөлісіп, өзін күйеуіне жақын сезіну түсу. Бұл жерде ер кісіге әйелінің сезіміне түсіне алмаса да ынта қойып тыңдаудың өзі-ақ жеткілікті. Осыған мұқият болған ер кісі әйел өзін қалай құрметтей бастағанын аңғарады. Бұл жағдайда әйелге де қатысты. Әйел кісі күйеуіне айтқысы келген мәселе немесе ішкі сезімін ақыл айтқыш немесе сынға алу кейпінде емес, ерінің қамқорлығы мен жылуына мұқтаж екенін білдірген кейіпте түсіндіргені жөн. Сол кезде күйеуінен өзінің қалаған қажетін де ала алады. Сауал: тұрмыстамын, не екенін білмеймін, күйеуіме еш жылулығым жоқ, кейде осы маған психолог керек шығар деп те ойлаймын, бірақ психологқа барып проблемамды айтуға ұяламын. Мені түсіне білетін, қиналған сәттерде қасымнан табылатын, ақыл-кеңес беретін адамым жоқ. Ақыл сұрар жан анам да бұл күнде қасымда жоқ. Не істеймін, кейде өмірден түңіліп те кетемін. Күйеуім нашар адам деп те айта алмаймын. Мінезі де жақсы, жуас, айтар шағым да жоқ. Тек қана одан жылулық сезіне алмай жүрмін. Ішімдегі бар сырымды айтып ақтарғым келеді. Ал күйеуім болса оны түсінбейді. Негізгі сұрағыма келген нәрсе өте көп, жазып түсіндіре алар емеспін. Жауап: кей кездері ең жақын деп санаған жарын мен өзінің іштен шыққан балан кейбір әрекеттері себепті бейне бір дұшпан тәрізді сезіліп жатады. Осындайда олардан безгім келеді. Бірақ араға уақыт салып ойлана келе әлгі сүйкімсіз әрекеттерін пенделікке, балалыққа жатқызып кешірім етсек, бірте-бірте бәрі де өз орнына келеді. Құранда Алла тағала ендеше бір-біріне мәрттік танытып, жақсылық жасауды ұмытпаңдар. Расында Алла сендердің не істеп, не қойып жүргендерінің бәрін көруде дейді. Еріңізбен әрдайым жер тарқасып, сырласа алуыңыз мүмкін. Оған ренжудің қажеті жоқ. Барлық нәрсе Алланың қолында. Аллаға тәуекел етіп, Аллаға тапсырып, еріңіздің ризалығын алуға тырысыңыз. Күйеуі риза болған әйел пештік делінген хадисте. Алла жалда көңіліңізді өкініш билеп, әттеген-ай, олай емес, бұлай істегенім де мүмкін дұрыс болар ма еді деген ой мазалай бастаса, пайғамбарымыздың мына кеңесін еске алғаныңыз жөн. Қуатты мүмін әлсіз мүмінге қарағанда анағұрлым Аллаға сүйкімді әрі ардақты дегенмен, әрқайсысына да немесе әрқайсысына да жақсылық бар. Сен өзіне пайдалы нәрсеге ұмтыл, Алладан жәрдем сұра, әлсіздік таныта, қиындықта тап болған сәтте әттеген-ай, басқаша істегенімде бұлай болмас еді деп өкініш білдірме. Ондай жағдайда Алланың жазғаны осы, ол не қаласа сол болады. Сабырлық таныт, өйткені әттеген-ай шайтанға жол ашады.
осы орайда ер кісінің де өзіндік міндеті жоқ емес. Жаратушымыздан әйелді нәпақамен қамтамасыз ету, қорғау және тәрбиелеу ер адамның міндеті болғандықтан нағыз ерлер әйелдерге басшы һәм қорған деген аятына сай отағасы өзінің құдай қосқан қосағы қиналғанда жанынан табыла білуге тырысып бағуы ләзім. Бір өкінішті көпшілігіміз аталмыш аяттағы қағиданы ескермей селқостық танытып жатамыз. Соның салдарынан ренжіс, қынжылыс, түсінбеушілік пайда болып жатады. Алла баршамызды есіркесін. Сөзімді бір дұғамен аяқтағым келіп отыр. Ол дұғаны көңіл-күйі жоқ кезде немесе қысылып кеудеңізді қайғы-мұң кернеп тұрған сәттерде іштей бірнеше рет зейін салып оқыңыз. Көңіліңізге қуаныш, жүрегіңізге тыныштық орнайды. Дұғам төмендегіше: бізге Алланың өзі жетіп асады, бізге Алланың өзінің нығметінен береді. Күмәнсіз, біз Аллаға жалбарынамыз, Алладан ғана көмек тілейміз. Бай және кедей отбасы. Қоғамда бай және кедей отбасылардың құда болуы жиі кездеседі. Кедей отбасынан шыққан қыз бай жігітке тұрмысқа шыққан жағдайда отағасына бағынышты келеді. Себебі күйеудің отбасындағы орнымен қоса байлығы да бар. Ал кедей отбасының жігіті бай отбасынан қыз алған жағдайда өзін ыңғайсыздану сезінуі мүмкін. Бұл жерде әрине қыз баланың ақылдылығы қажет. Күйеуіне бағыну арқылы және тапқан нәпақасына риза болуымен мұндайға жол бермеуі тиіс. Бай отбасына таршылық көрмей өскен және өзін ешкімнен кем санамаған қыз баласы кедей отбасына келін болып түскен соң ерінің кедейлігін бетіне басатын болса, психологиялық тұрғыдан ерін қиын жағдайға душар етеді. Кен әлемін тарылтып, өзіне деген сенімсіздігін тудырады. Бұл ер адамға ауыр тиетін және одан қашатын мәселесі. Мұндай әйелдің ері алдында қадірі төмендейді. Көптеген шаңырақтың шайқалуына осы нәрсе себеп болуда. Әр іске орынсыз араласу. Кейбір еркектер әйелінің әр ісіне араласқысы келеді. Үй тазалығынан бастап ыдыс-аяқтың тіпті дастарханның сүртілген-сүртілмегеніне дейін сөз етіп, кез келген мәселеде соңғы нүктені өзі қойғанды ұнатады. Әйел кісілерден де күйеуіне балаға қарағандай қарайтындар бар. Яғни күйеуіне анасының рөлінде қарым-қатынас жасайды. Тісіңді ыстың ба, әмияныңды алдың ба, күн тайғақ, байқа, құлап қалма, тағы басқа секілді істердің бәріне араласқанды ұнатады. Мұның бәрі жақсы ниеттен туындағанымен адамның мазасын алады. Отбасылық өмірде, үйдегі және түздегі жасалатын істе әркім өзіне тиесілі амалдарды жақсы білген жөн. Сауда-саттық. Отбасылық өмір бейне бір сауда-саттық іспетті екен ұмытпаңыз. Сауда-саттық дегенде ең әуелі ойымызға материалдық дүниелер келетіні анық. Алайда адам арасында рухани, мінез-құлық тұрғысынан да болатын сауда-саттық бар. Көбіне біз осы жағдайды ұмыт қалдырамыз. Мысалы, бізге жылы қабақ танытқан адамға сіз де жылы қабақ танытуға тырысыңыз. Отбасында да ерлі-зайыптылар арасында сәт сайын сауда жүреді. Әркім өзіне қажет тауарға қол жеткізу үшін қарсы тараптан ұнатқан нәрсесін ұсынуы керек. Сонда қалаған тауарына қол жеткізе алады. Мысалы, әйел кісі ерінің өзіне көбірек көңіл бөлгенін қаласа, оған деген құрметті арттыруы тиіс. Сол секілді ер кісі де құрметке лайық болуды қаласа, әйелінің сөзіне құлақ асуды үйренуі қажет. Қоңыр күз немесе көңілді көктем. Әйел кісінің табиғатында сезім басымырақ болған себепті көптеген толқулар орын алып тұрады. Ер адам көп жағдайда мұны түсіне алмай жатады. Сол түсінбестік салдарынан өздерін кінәлі санап, әйелін өзгертуге әрекет жасайды. Көктемнің жайма-шуақ кездері болған секілді бұлтты жаңбырлы уақыттары да бар. Сол секілді әйел кісінің жан дүниесіне де өзгерістер болады. Кейде қуанса, енді бірде мұңаяды. Себепсіз болмашы бір нәрсеге болады көңіл-күйі түсуі мүмкін. Бір мәселені немесе күйеуі тарапынан қаттырақ айтылған бір сөзді қатарынан бірнеше күн ойынан шығара алмауы ғажап емес. Себебі бұл әйел табиғаты. Әйел осындай күйге түскен уақытта ері ақыл айта бастаса, әйелді түсінбегені. Әйелге дәл осы кездегі қажет нәрсе біреудің ақыл айтқан емес, қасында қамқоршы бола алатын, мұнына ортақтасып
түсінуге тырысатын адам қажет. Мені сүй, маған көңіл бөл, менімен бөліс деген сезімде болады. Бұл жағдайда не істеу керек? Ақылды әйел ерінің өзіне деген сенімін ұялата білсе, ақылды ер де әйелінің сөзіне құлақ асып, тіпті оның жылап алуына мүмкіндік жасайды. Себебі көп жағдайда әйелдер қауымы іштегі шерді тарқатқанда барып көңілді орнына түседі. Әйел кісі бар мұң ішіне бөгер болса, түрлі дертке шалдығу қаупі бар. Бөгелген арнаның арыны қатты болады. Демекші, іштегі шер жинала келе орны толмас өкінішке де ұрындыруы мүмкін. Әйел табиғаттың сезімге жақын екенін ескеріліп түсінілген жағдайда өзін амандықта сезінеді. Есте сақтаңыз, жабырқау немесе бір-біріне ренжіген кезде ер мен әйелдің әрекеті екі түрлі болады. Ер адам көбіне үнсіз қалып ойға шомғанды артық санайды. Көңілді орнына түсіп, немесе мәселе шешім тауып жатса, үнсіздігін жоғалып, қайтадан бұрынғы қалпына келеді. Мұны ер кісінің өз әлеміне тығылуы десек те болады. Бұл газет, журнал оқу, теледидар қарау арқылы да жүзеге асуы мүмкін. Осы жағдайда әйел кісі өзін ескерусіз, сөзі тыңдаусыз қалған адамдай сезіне бастайды. Әйел көңілсіз күйде болса, немесе ренжіген уақытта проблемаларды тілге тиек ету арқылы өзін жұбатады. Ішкі жағдайын басқаға білдіріп бөлісуді және өзінің тыңдалғанын қалайды. Осы кезде күйеуі әйелінің көп сөйлейтінін бетіне басатын болса, әйел өзін керексіз зат ретінде сезінеді. Менің сөзіме мүлде құлақ аспайды, ауаға сөйлеп жатқан секілдімін дегендей. Ер адам көңілсіз күйде болған кезде әйел оған орынсыз ақыл айта бастаса, ер адам оны тыңдамайды. Негізі бұл уақытта ер адамға керегі ақыл емес, өзінің қабылдағаны. Сол себепті еріңіздің көңіл күйі жоқ екенін байқасаңыз, насихат айтудың керегі шамалы. Мұндай жағдайда сіз де күлкілі санап сып тыюыңыз, күйеуіңізге оны көңілсіз болғаны, үйдегі атмосфераға қаншалықты әсері бар екенін көрсете біліңіз. Бұл ер адамға үйде менің қас-қабағыма қаралады екен, менен иемеу, маған деген құрмет бар екенін деген ой туады. Отбасында өзінің қадірі бар екенін аңғарар болса, әйеліне деген құрметі арта түседі. Үнсіз қалатын уақыттар. Адамның кей кездері үнсіз қалып өз-өзімен жеке қалатын уақыттары болады. Бұл табиғи нәрсе. Отбасында бұл жағдай орын алып тұрады. Әйел ерінің жабырқау кезінде оны әңгімеге мәжбүрлейтін болса, күтпеген жауап алуы ғажап емес. Ер кісі де әйелге түсінетінін білдіруі қажет. Ең бастысы, екі жақта осындай жағдайда бір-біріне сенікі дұрыс емес деген сезім тудырмағаны жөн. Себебі адамның эмоционалды түрде қандай да бір сезімге берілуі уақытша ғана нәрсе. Мысалы, ашу немесе мұңаю белгілі бір уақыттан кейін басылады. Оның орнына қарама-қарсы сезім басады. Әйелдің күйеуін жабырқаған кезде үнсіз қалып ойлануына мүмкіндік тудыруы, ер кісінің де әйел мұңайған кезде түсінгенін сезіндіруі, арада жақсы қарым-қатынастың орнауына себеп болады. Әйел мен ердің сөйлесудегі кейбір ерекшеліктері. Әйел кісі жабырқаған кезде өзін жақсы сезіну үшін сөйлегенді артық көреді. Ал ер адам көбіне үнсіздікті таңдайды. Әйел көрген, білген, естіген нәрсесін бөліскенді ұнатады. Ұзақ уақыт ішке бүгіп жүре алмайды. Әйел табиғатына өзіне көңіл аударғанды қалайтын, себепті жалғыз қалудан қашады. Бұл өз кезегінде көбірек сөйлеуге итермелейді. Әйел сөйлегенді бөлісуді және тыңдағанды мақсат етеді. Ер адамның сөйлеуі мағлұматты жеткізу болып табылады.